Армай құрметті көрмен жүрек сөзінің бүгінгі кейіпкері 40 шақты кітаптың авторы білгенімен түйгені көп жазушы ғалым тарихшы Бейбіт Қойшыбаев. Қалыңыз қалай аға? Денсаулығыңыз қалай? Иншалла, рахмет. Мерейлі жасыңыз құтты болсын. Рахмет. Енді біздің негізгі мақсатымыз жүрек сөз деген бағдарламада адамның жүріп өткен жолы, оның өмірлік ұстанымы, қағидасына арналады. Сондықтан сізбен сұхбатымызды балалық шақтан бастайықшы. Бізгі соғыстан кейінгі тіршілік қой. Мен 45 жылдың соңына қарай туылдым. 45 жылы соғыс біткен уақыт біздің ауылдастар, туысқандар, біздің әкешемізден келгенде сол бейбітшілік болып деп менің атын бейбіт қойған екен, соғыс орынсынсымен дейді. Енді балалық қыз Шалғай, ол өзі біздің ауылды өскен, мен Жамбыл ауылында туып өстім, ол Шалғай деп есептелетін, Сарысу ауданы Шалғай ауылда, себебі өз Жамбылдан қазіргі заман үшін қалшық емес, 160 шақырым ба, сонда ол кез үшін өте Шалғай, себебі жол жоқ, көлік қатынасы өте тапшы, сондай болатын да. Сол жерде өстік, Шалғай жер, қазақы ауыл, бірақ аудан орталығы. Енді бала кезімізде балалық шақ, сол кездегі іштеңе де жоқ қой, теледидар жоқ болса болмас, киноның өзі өте сирек келеді, кітап бар болатын бірақ. Сол бала кезімізден кітапқа құмар болдық, кітап оқыдық. Әлі есімде кітапты азық түлік дүкеніне әкеп сататын, сонымен бірге сол барбаны деп тұратын, біз қашан кітап келеді деп, келген кітапты алатынбыз, оқитынбыз. Балалық сол қызықтар. Кім болсам деп армандап едіңіз бала күні? Бала кезінде мен әдебиетке бейім екенім анық болатын, өйткені сол бәрі солай айтатын, шынында ол бар еді. Бірақ мен неге екенін, сол оны жаңағы айтып отқан кәсіптік бағдар әсер еткен болуы мүмкін, сол сондықтан кезінде мен ауыл шаруашылығы институтына инженерлік факультетке түстім. Ауыл шаруашылығы инженері болып шықтым ғой сонымен. Бірақ оқып жүрген кезімнің өзінде мен мынау әдебиетке ықыласым ауып тұрған өзім анық болатын, сол да кейде лекцияларға бармайтын, немесе соның үстінде біреңді оқып, немесе біреңді жазып отыратын, сондай болды. Бірақ аман есен бітірдік, әйтеуір содан кейін ол мына әдебиет алып бәрі жолатпайтын. Өйткені мен өзім аса қатысым да жоқ, білмеймін ғой, өйткені бірақ сол бірдеңе өлең жазасың бала кезде, 2001 жазды ғой, сол өлеңіміз кезінде мына студенттік көп тираж газет дейді, сонда бір басылған есімде, бірінші екінші бұрыста ма сондай. Одан кейін бір тағы есімдегі сол алғашқы әңгімеміздің бірін, онда студенттің неге қазақ әдебиеті газетіне салып жіберген есімде, ол да жарыққа шықты. Балалық шықты, енді студенттік уақыт алғашқы курстың бірі, содан кейін қызығы енді балалық сезім ғой, шеберлік ол жәрәлінеді деп ойлаймыз ғой. Газетті қарап күтіп жүресің, жоқ, бір күні бір жатақханада тұрамыз, қарасақ бір қызыл әріптер жарқыраған бір конверт жатыр, қазақ әдебиеттегі маған келген ғой. Соны оқып әлі есімде, соны қуанып қарап оқығаным есімде, онда белгілі ақын, үлкен ақын, көрнекті ақын болды ғой, Ізтай Мәмбетов деген ақсақал сол кезде сонда істейді екен ағамыз. Сол хат жазыпты маған, енді жақсы пікір айтқан, содан кейін сен өзің келісейші деп та әңгімеңді оқып, келісейші бізге деп, содан кейін мен бардым. Бұрын баруға жазушылар одағының үйіне кіруге қорқатынбыз ғой, жасқанамыз, баламыз, кіре алмаймыз. Сол кезде өзі шақырып тұрған кейін бардым, барып ана кісімен таныстық, сөйлестік, содан кейін ол жалпы жағдайды мына әдебиетті туралы біреңдер сұрады, содан кейін мына үйірме бар ма институттарыңда дегендей нәрсе, мен ондай білмеймін ғой, жоқ та болатын ондай. Бірақ ана мына көп тираж газет туралы сұрады, содан кейін сол қатысып тұр, енді келіп тұр, ана тираждың газетті әкеліп тұр дегендей біреңдер айтты, сонымен кеттік. Анда санда бірең әкеліп қоямын, жазамын, бірақ сол ештеңе жарияланған жоқ, мен оқып тұрғанша ештеңем жарияланған жоқ. Ал еңбек жолыңыз қайдан бастадыңыз? Еңбек жолы оқып тұрғаннан кейін енді инженерлік факультетті бітірдік, содан кейін мен баспа неменен жолдамамен ауылға бардым. Ауылдың аса маған қолай емес екен біздің, сол кейін бір қалаға келдім. Қалада қазсельхозтехника дейді, ол қазсельхозтехника министрлер советінің республикалық бірлестігі болатын. Ол ауыл шаруашылығы министрлігімен бірдей ұйым, тек ауыл шаруашылығын техникамен қамтамасыз ететін ұйым. Соған мен алдым. Сонда инженер болып алды әуелі, одан кейін аға инженер болдым. Соның жаңа техника ендіру басқармасы дегенде істедім, екі жылдай сонда істедім. Сөйтіп жүргенде комсомолға тартты, әйтеуір комсомол ұйымына кетіп, сөйтіп 68-де бітірдім, 71-де комсомол ұйымында облыс комсомол комитеті. Солар менің кәсіптік техникалық училищеде оқығанымды ескерген болу керек, комсомол қызметіне араласып жүргенімді ескерген болу керек, әр газетке бірге жазатынбыз лениншіл жасқа. Соның бірін ескеріп солар қызметке алды, бұл 71. Содан кейін комсомол ұйымында 5 жылдай істедім, облыс комитетте, одан орталық комитет
кетті. Одан кейін сол өзі ықыласыма қарай сол пасөзге ауыстым. Қазақстан пенеріне. Қазақстан пенеріне біздің қазақтың үлкен ақын қызы Фариза деген апайымыз болатын. Соғысы мен жазғандарымды көріп жүреді, соған ұнатқан болу керек. Әрі мен өзілай жалып таныстығымыз болады, өйткені мен ағамның жолдастары болатын. Ленинградта бәрібір істейді. Естуімше, дәл осы Қазақстан пионері газетінде істеп жүрген кезіңізде «Достық неден басталады» деген мақала жазып, аяғы жаңағы пікірталасқа ұласып, сізді жаңа қазақ тілін дәріптеді деп е насихаттады деген сияқты желеумен сынға алған деседі. Ол болды. Ол болатыны бұлай ғой. Мына енді мен жалып жазуға бет тұрған адамдардың бәрінің әдеті шығар. Мен де өзім жазуды қолғаннан кейін өзімнің бір өзімдік өмірлік көзқарасымда жұмысшы философияны табуға тырыстым. Не үшін жазамын мен? Кімге жазамын? Мен жазған керек пе, жұртқа керек емес пе дегендей. Жалпы адамның азаматтық көзқарасын қалыптастырады да, сол өзімнің кілтін табуға тырысқанмын. Енді ол оған көп нәрсе әсер етті. Сонда сол кездегі қиын қазір мысалы бүгін 30 жыл бойы тілді айтып келе жатырмыз ғой. Тіл мәселесі советтің уақытында да мықты болатын. Оны азаматтар көтереді, оны партия, басқа билік бәрі бастасайды, үкімет қаламайды оны. Мен сондай кез болдым. Сондықтан да біз енді мына Қазақстан пенеріне жүргенде мен балалар арасында бұл неге кішкентай кезден қалыптастырмасқа оны. Біз достық дейміз, балада қате көзқарас бізде көп еді ғой. Мысалы бізде достық дегенде интернационалдық достық клубы деген болады. Мектептерде бәрінде бар, бізде жазып жатырмыз. Оның сонда мақсаты әйтеуір хат жазу бір бірімен балаларын. Сонда интернационализм деген ұғымды дұрыс түсінбейді деп есептедік та, сол енді соны қалай түсіну керек, достық деген не, оны қалай түсіну керек. Содан кейін сол төңіректе жалпы әрі мына тіл білу мәселесі. Интернационалист болу деген сөз тіліңді ұмытып орысша оқып кету деген сөз емес қой. Көбі солай ойлайды. Неғұрлым орыстан кеткендер бұлай интернационалист дейді. Сонда қате ұғым болатын. Ол ересектердің арасында солай, балаларға солай. Бірақ негізінен адамдар ішінен жақтырмайтын оны. Балаларға сол сияқты. Мен сол төңіректе арнайы мақала жазғанымыз рас. Достық неден басталады деп. Сол енді мектептерде достықты қалай ұғады. Интернационалдық достық деген не деген мағынада соны түсіну керек. Шынында сондай мақала жазып, ол балалардың арасында көп қозғалыс туғызды. Балалар қанша дегенмен біз ойлайтындай емес, жақсы ойлары бар. Кішкентай балалар пионер бір қарағанда. Бірақ жақсы ойлар өздерінің ана бірге оқитын құрбыларының ана орыс мектебінде оқитындарын қазақтарды аса жақсы көрмейтін, орысша сөйлегенін ұнататын, қазақтың ұнатпайтын сондай толып жатқан мысалдар болды. Хаттар жазып ұрады. Сонымен үлкен дискуссия болды бізде. Бірақ оны біздің билік ұнатпайды. Біз ол кезде біздің көсеміміз енді комсомол, орталық комсомол деген. Олар сол сынады. Сол ақыры біз өзімізше қорытындыладық, бір осы қаладағы бір мектепте арнайы сол жиналыс өткізіп, сол бәрі мұғалімдер, оқушылар бәрі пікірлесіп, жалпы ортақ қорытынды келіп жақсы нәрсе шығарды, оның бәрі жарияладық. Бірақ мына біздің сол ол кездегі басқарушыларымыз ұмытпайды. Соған маған шынында біраз қиғаш келгені рас. Мен ақыры түсінік жаздым ба, уәде болды, әйтеуір сөйтіп әрең құтылғанбыз. Енді қараңызшы, осындай жағдай иә басыңыздан өткен. Сосын кейіннен кейін «Білім және еңбек» деген журналда бас редактор болып жүрген кезіңізде жаңағы мағжанның өлеңдерін жариялап жібергеніңізге қарай сізді тіпті жұмыстан да қуып тастапты иә. Енді ол кезде түсінікті еді ғой, жаңағы кеңес өкіметінің жаңағы жүйесі, кеңестік жүйе бұл жұдырықтамай қоймайтын кезеңде неге ондай қадам жасадыңыз, қорықпадыңыз ба? Енді адам қорқу үшін қалай қорқасың? Мен өзім сенімді болдым, өйткені бірақ мен мағжанның өлеңін жариялағанды ойлаған жоқпын. Оны білмейміз біз, өйткені біз бір жас ғалымның сол кезде мына қазақ арасындағы бақсылықтың рөлі туралы мақала жарияладық, ғылыми мақала. Оны әлекең ақсақал марғұланның ұсынысымен дайындадық. Оның ішінде өлең бар болатын иә, мына қазақтың арасында бақсы құрметті қадірлі болды ғой ертеде. Соның ішінде арқада мына қойлыбай бақсы деген бақсы өткен, сол бақсының құдіреті жөнінде бір үш төрт шумақ бір жақсы өлең келген, құдіреттілік жөнінде ана нені иллюстрация жасағанда қазақтың бақсылықтың қазақтың арасында орнын көрсету үшін ол ембеде қолданылды. Тағы көптеген нелер болды ғой, соны сондай өлең жарияладық. Ол енді мағжандікі деп солай біреулер өзіміздің туысқандар ғой, сол журналистер көрсетті. Өйткені ол кезде өкінішке қарай сол бірін бірі аңдып бір бір неғып тұруға құмар қалып қой, дәл солай. Бірақ сол кезде сондай болатын. Сөйтіп солар сондай не жасады. Содан кейін мен енді ақсақалмен ақылдастық, әлекеңмен. Әлекең айтсаң ала берсін, ол мағжандікі емес, ол халықтікі деді. Ана қараңдар, ана 23 жылы Диваевтың жинағы шыққан, тауып қараңдар, сонда бар деп. Содан біз ана кітап қаласынан тауып алдық. Тарту деген жинақ 23 жылы шыққан Диваевтың бір ғылыми жолын қорытындылаған, соны жинап шығарған. Оған мағжан алғысөз жазыпты.
мажан жинап алысы жазған. Ал ішінде үлкен жыр бар, Қойлыбай бақсы туралы. Енді ол мылай рухы келет, бірақ сөзбесіз емес рухы. Енді ол соңғы оны барып апардықты біз енді әрі сол кезде мағжанның туысы әрі үлкен ақын мына кезінде Түркістан дегенде болған Хамза Абдуллин деген ақсақал болатын ақын, үлкен ақын. Сол кісі анан естіген келіп мағжанның ақталғаны туралы анықтама әкеп берді. Түркістан әскери оқу ақтаған екен 60 жылы. Соны алдық, ананы дәлелдеп сөйтіп орталық компьютерге бардық қой. Уже бұл кезде біздің комсомолды қойып үлкен үй шұғылдана бастады. Оны көрсеттік, комсомолдарды көрсеттік. Бұл ақталған кісі жау емес. Бір сонан кейін әрі баланы құрастырған ол Диваев деген үлкен халық қазақ еңбек сіңірген ғалым, үлкен этнограф, үлкен ғалым. Ал оның енді еңбегін жинап алпыс сөз жазып шығарса сол оны айтып аламын енді ол. Дегендей мәселені айтып мен ол оның кейін тағы басқа нәрселерді айтқан кімнің мағжанды ол енді 60 жыл ақталған бірақ өзінің өмірге рухани өмірге қайтармаған ғой. Қайтармағанда сонда біздің Башқұртта Сәйфи Құташ деген үлкен ғалым ақсақал ақын кісі бізге біздің орталық комитеттің бірінші хатшысына Демекен Қонаевқа хат жазған екен. Сол хат елдің қолында бар екен. Оны да алып тауып алдық. Онда мүлдем түсіндірген. Ол енді ол бала кезде қателген. Қателік десе дейді ғой, алашорда болған. Иә. Ол енді алып жарайды, ол кезінде сотталды. Бірақ енді ол одан кейін ол жазықсыз ғой. Ол еңбегінің бәрі мына халыққа қызмет екенін көрсетіп тұр. Адал деп жазғанда мен соның бәрін атып өзімізше қаруланып айтып жүрміз, олардың бәрін тыңдап жатқан жоқ. Бізде ол енді кейін түсіндік қой себебін, өйткені бізде шынына алып келген ортақ қуыршақ мемлекет қой. Өзіндік ойы жоқ, Мәскеуде соған қарап отырады. Қайтсек Мәскеуге жағамыз деп есілдеттер сол. 2006 жылы болдық қой. 2006 жылы ана жақта орталықтан мысалы біздің орталық комитеттің мүшелері ол қоғамның енді бет ұстарлары ғой. 400-дей мүшесі болды. Ол енді біздің Қазақстан қоғамының элитасы. Елді басқарып отқан солар. Соларға келіп, оу, ана Мәскеуден біреуді әкеліп бермейтін, келді де үн түнсіз сайлай салды мысалы Колвинді. Ал енді соның тым болмаса былай, соның ішінде тым болмаса біреу сұрайды ғой, бұл кім? Бұл Қазақстан істеген жоқ қой. Біздің өзіміздің адамдар бар ғой деп айтуға болады ғой. Соған біреу айтуға жараған жоқ. Неге? Себебі бұл бәрінде құлдық психология қалыптасқан партия, империялық партия, КПСС деген ол бұны бүкіл елді шырматып тастаған кәдімгі сол мәскеуміндер соны істейді. Ол қалған еш артық сөз айтқызбайды, соған дағдыланған. Ал бұл жерде күшейіп міне елдің элитасымыз бет ұстарым деп жүреді, іс жүзінде ана жақтың құлы. Мен сана жоқ, өзіндік ойлары жоқ. Халыққа қалай қызмет етеміз Қазаққа деген мұндай ой жоқ. 86 жыл деп айтып қалдыңыз. Жалпы 86 жыл сіз қайда болдыңыз? 86 жылы мен жоғарғы кеңесте істейтін. Соның аппараты, ол жерде президиум дейді, президиумның аппараты дейді. Сонда қызмет істейтін, сонда заң актыларын шығару несінде авария тұрып істейтін. Сол кезде, иә, ол үлкен қиындық сол болды ғой енді ол кезде. 86 жылы бір күн таңертең айтты бізге, кешке жиналыс болады, ойларыңды айтыңдар ана оқиға туралы деп. Енді ол біз ол кезде күйіп жүргенбіз, өйткені ауданнан кейін неге орталық неге өзіміздің жоғары кеңеске келгенде енді қатар жігіттер комсомолда істеген жігіттерге бірге істегенбіз, бірақ солар айтыпватты әртүрлі пікірлерін. Сонда көңілге келетін бір сөздер айтты бір жігіт, енді өзіміздің комсомолда бірге істеген. Бір өзінің бір ауданға барған, біз сияқты, мен сияқты онда бір ауданға жүрмін ғой, сонда аудандық партия комитетінің хатшысы дейді, ана неге жұмысшыларға айт дейді, сендерге не қымбат? Ана міне бірінші хатшының қазақ болғаны ма, жоқ әлде магазинде нан болғаны керек пе деп. Соны ана мақтану қойып тұр, ана балалар жұмысшылар жын болды деп. Мен айтамын, ол ондай масқара нәрсе ғой, әй, ауданның хатшысы. Аудандық партия комитетінің қатысы сондай сөз, сол қарабайыр ғой. Ол енді барып тұрған сауатсыздық, ол енді одан сенің ұрып соққаның жақсы ғой, үйтіп айтқаннан гөрі. Иә. Деп мысалы сөйтіп бір тоңдасқанбыз. Сол енді не керек, соның арты жаңағы жиналысқа келді, жиналыста мен өзім эмоция бар, бәрі соңғы мен өзім ойымды айттым ғой, жалпы мына бұл кінәлі өзіміз екенімізді. Билік екенін айттыңыз, иә, сіз? Иә, жиналыс. Жүйе екен. 25-ші, бұл 25-ші желтоқсан еді, партия жиналысы, мына жоғарғы кеңестің аппараттың партия жиналысы. Сонда ол кезде бірінші ана төраға жоқ болды, сол тапсырмасын жерде орынбасар Черншов деген кісі, сол кісі баяндамай сатып, одан кейін сөйлегенде мен сөйледім де, мен кері қарап шықтым енді, әрине олардың бәрі құптап отыр ғой. Ол мынау ұлтшылдар, бірдеңелер, наркомандар тағы толып жатқан біреулері бар. Иә. Сондар айтып жатыр, мен айтамын олай емес, біз енді оны түсінуіміз керек оларға дегендей мәселелерді айттым да, ол енді ол әрбірден кейін олардың егерде қолдарына көтеріп шыққан транспоранттарын оқысаңыздар, өзі бір кезде бәріңіз оқыңыз ғой институтта мысалы. Солардың ана жазып тұрғандарын шын екеніне көзіңіз жетер еді, тегін емес екеніне. Мәселе олай емес, оған бәріміз біз кінәліміз. Ол мысалы жаңағы тіл мәселесінде айтады, көп нәрсені айттым енді. Әрбірден кейін олардың орысша тәрбиеленіп келе жатқанның бәріне біздің ғана өзіміздің мына білім министрлігі кінәлі. Ол байқап қарасаңыздар мектептерді қазақ тілін оқытпайды.
қазақ балалары үшін ғана факультатив түрде сабақ береді. Ол деген масқара нәрсе емес пе? Ал ана орыс балалар мүлдем де болмайды, қазақ балаларының өзі оқшау ойтын оған пысқырып қарамайды. Ал ата-аналардың өзі оған керегін жоқ, сонда керексіз тілге балалардың басын қатырып керемей деп айтады. Директорына де мұғалімдер де. Осында дұрыс па екен? Дұрыс емес. Бұл біз әрбірден кейін осылай осындай көзқарасты мойындауымыз арқылы партияның мына интернационалдық тәрбиеге деген көзқарасын бұрмалап отырмыз деймін. Өйткені партияның документтерінде, құжаттарында мына ұлттылықты дамыту туралы сөз болатын. Ұлттылықты дамыту арқылы интернационализмге жетуге болады дейді. Ол бізге пайдалы нәрсе ғой. Бірақ оған ойлап жатқан ешкім жоқ. Ол ұлттылығын белінен сызып тастап, тек орыс қылып шығарсақ бәрін, сол дұрыс төсеп дейді. Маған сол қарсы шыққандар болды. Өзіміздің сол қазақ деген жігіттер бір қарағанда үлкен қызметі бар. Сол жиналыс болды. Менің ақыры сол әйтеуір бұрын ешқандай несі жоқ, ескертпесі ештеңесі жазуы жоқ, тәртіпті ондайтындай болатын. Енді мына қасиетін өзім мойындап отырып, бұған бір кәдімгі партиялық жаза, ең қатаң партиялық жаза несіне, жеке ісіне жазылған қатаң сөгіс береміз деп сонымен аяқтады ғой. Сонымен ол біткендей болды, жұмыстан шығарды. Ол жалпы мысалы қазақты жоюдың стратегиясы деп айтсақ болатын шығар, иә? Мысалы репрессия кезінде де осындай жағдайлар болды ғой. Енді қараңызшы, жалпы репрессияның мақсаты негізі таптық жүйе ғой, таптық жүйе, таптық көзқарас, иә? Егер солай болатын болса, Тұрар Рысқұлов мысалы, Сәкен Сейфуллин, олардың бәрі кеңес үкіметін жалпы қолдады ғой, олар неге қуғынға ұшырап кетті? Бұл енді күрделі мәселе ғой. Бұл енді айтып отырмын ғой, бұның негізгі түбі мына партияның таза империялық партия болғандығы. Бұның мақсаты жаңа империя құру, таптық империя құру. Ал ұлттық мәселе ол еруілі мәселе, ол екінші кезекте. Ол өздері айтатын, таптық мәселе бірінші, ұлттық мәселе оған бағынышты деп. Ал енді сәл сәл ұлттың өзін ойлағандардың бәрін олар жау көрді, олардан құтылуға тырысты. Ол енді кезінде мына ұлт мәселесін партияның 23-ші жылғы 12-ші партсъезде, 12-ші съезде тәптәуір қараған. Мына ұлттық қайырларға мән беру керектігі, ұлттың мына Совет одағын өркендетуге ұлттың мәселенің бәрін дұрыс. Бірақ ол кезде Ленин қатысқан жоқ, Ленин ауырып жатқан. Бірақ соның өзін шектеу үшін ол бәріне ұлттық мүддені қорғауға, ұлттық қайырларға соншалықты көп еркіндік бермеу керектігін дәлелдеу үшін бұлар содан бір екі ай өткеннен кейін төртінші мәжіліс дегенді өткізді. Орталық комитеттің жанынан ұлт қадырларын, ұлттық республикада істейтін коммунистердің жиналысы мәжіліс дегенді өткізді төртінші. Мен сол сонда татардың оң мықты бір қайраткері болатын Мирсаид. Соны тұтқынға алды. КГБ жұмыс істейді ғой, КГБ ол 20 жылдан бері ол кезде КГБ емес, НКВД, КПУ тағы бірлер, ОГПУ, ГПУ, ЧК болатын алдында. Солар ана сол ұлттық мәселені көтеріп жүргендер соларды ұстап қамап қойып, мен кезінде көрсеттім, мына ұлттық мәселенің шектеулі екенін, ұлттық мәселеден неден партия билігінен шектен асып кетпеуін керек дегендей тұрғыдан. Сол кезде біздің Рысқұловты да сынады Тұрарды. Міне мынаның қалтасында ана Мирсаидтің екі бірдей хаты бар, айтпай отыр дегендей. Сондай сонда көп нәрселер жасады. Оған бірақ біздің ұлт қайырларды, олардың да өзіне сенетіндер бар ғой. Мысалы Өзбекстаннан, қайыр Өзбекстан дейміз ғой, Түркістан. Бір кезде кімде Тұрар да Түркістанды істеп кетті ғой, Түркістанда. Оның Түркістанда тағы да кім Сұлтанбек Қожанов істеген. Ол мысалы шынарып қазір біздің дейді Түркістанды әшейін ана несін жарнамасын ауыстырып қойған патша үкіметінің жұмыс жүріп жатыр іс жүзінде дегеннен кейін айтып жіберді. Міне соны кім Сталиннің айтатыны бар. Егер мына Икрамовтың кімге Қожановқа сенсең, ана жақта Түркістанда тек қана жарнамасы ана есіктің вывескі ғана ауысқан екен. Егер ол шынымен солай болса, онда біз басмашылар емес, басмашылар бізді соттау керек. Біз кеңдік әперді оларға деп соқты ғой. Міне осындай көзқарас па, өздері езіп отырса да кеңдік әперді деп мойындатып, міне осындай көзқараспен келген соңынан сәл сәл ұлттық нәрсені, ұлттық мүддені ойлайтындардың бәрін әрине қалаған жоқ. Рысқұлов та содан кетті, Қожанов та содан кетті, барлық толып жатқан ұлт қайраткерлердің бәрі сондықтан теріс адам ретінде бағаланды. Ол енді кезінде партияның тарихына мына уклонистер, ұлтшыл ауытқушылар деп жазылады, мына партияның жолынан ауытқушылар деп Смағұл Садуақасовты, Нұрсұлтанбек Қожанов сөйтіп жазғандар бар. Осындай осындай сөйтіп теріс бағалады. Бұлардың ойынша коммунист деген енді тек қана Мәскеуде соны орындау керек, ұлттық мүддеге абайла деген сөз ғой. Сәл сәл әшейін алдап сулап әшейін не алу керек.
ол тактикалық соображение мен тек қана тактикалық тұрғыдан өзінің негізгі мақсатына жету үшін сол тұрғыдан ғана қолдады ұлттық мәселені, ал кішкене ұлттық мүддені көбірек ойлағандарды сондай бірден көзін құртып отыр. Иә, бірден көзін құртып отыр деуге болады. Ылғи солай болды, ылғи солай болды. Иә, енді 20-шы ғасырда айтып отырмыз ғой бас жағын, иә, мысалы Голощекин аштықтан бастады. Одан кейін Мирзаян келді да оны репрессиямен жалғады. Иә, бірақ бұның бәріне тарих куә. Иә, қазір мысалы тарих беттерін ашсаңыз дәлел бар деп айтқым келеді. Бірақ біз оған Мырзаянға мысалы Мырзажан дедік та қаланың қақ ортасынан көше бердік деген сияқты. Неге? Кезінде енді Голощекинді кетіру оңай болған жоқ қой. Голощекинді шындап келіп кетірдік дейміз, ол кетіргенде оны алды, өзі жоғары өсіріп әкетті. Ол партияның айтқанын істеді. Ол мына жерде толып жатқан әлгі кіші октябрь революциясын жасады. Ауыл ұйып отырған ауылдың арасына таптықсына қағып, бай мен кедейді қолдап кәдімгі арасын ажыратып толып жатқанда десе қырғын құшырыпты ғой. Ал сол қырғыннан кейін оны әкеткеннен кейін Мирзаян келгенде кішкене біршама жеңілдік орнатқандай болды. Өйткені олар үкіметтің өзі қолдады ғой. Мирзаян деген қазаққа жақсылық жасаған күрекшісі келіп, Мирзаян келгенде ана қаусап қалған халықты, жан жаққа шашырап келген халықты жинауға мүмкіндік берді. Содан кейін ана мал басы керемет кеміп кетті ғой. Соны Кавказдан ана жақта мал беріп кішкене халықты кішкене халыққа жағдай жасады деп. Ал соның бәрін Мирзаян жасады деп есептеді. Халық қазақ қылқы қараңғы болып қалды. Сондықтан иә дегенде Мырзажан деп Советтің қоғамдық үлкен есептерінде бар. Мырзажан деп атайды деп кеткен. Атына ұқсас болған деген ғой. Тәуелсіздік алғаннан кейін де мысалы Мырзаянның қандай саясат жүргізгенін білдік қой. Енді біліп отырмыз ғой. Енді біліп отырмыз. Ол кезде жоқ, бірақ кейін репрессия кезінде Мирзаянның рөлін анықтағаннан кейін үлкен нелер жеделхаттар анықталды ғой. Мирзаянның өзі иә, мысалы 1 миллион қазаққа. Иә, иә, иә. Ал атақты 37 жылғы февраль март пленумы деген болған, сол репрессияға басталған үлкен сол ғой, негізі дем берген. Содан кейін ежеп бастаған ішкі істер комиссариаты жер жерден ұсыныс жинады. Сендерде қалың жолдар бар ма деген. Оның құлшынып бәрі беріп сөйтіп жер жерден өздері ұсыныс жинап, соның негізінде бұл атақты өзінің бұйрығы болды. Июль айында соны таратты. Сол бойынша белгілі бір пропорциямен бәріне соттауға, атуға рұқсат берді. Ол репрессия 4,5 жылға деп біту керек еді. Жылдың аяғына дейін. Қараңызшы, мынандай сөз бар, иә, тарихты өзгертуге болмайды дейді. Дегенмен тарихшылар тарихты керегінше өзгертіп жаза алады дейді, иә. Мысалы 1 Петр заманындағы заманын алайықшы, маған мынандай тарих керек емес деп жыртып тастап тарихты қайта жаздырған деседі, иә. Сол секілді орыс тарихы қайта жазылды ғой, сол секілді қазақ тарихы да қазір қайта жазылып жатыр ма? Тарихшы ретінде қайта жазылу керек деп айтамыз біз. Иә, ол біздің ана советтің уақытында шыққан 5 томдықты бізде қайта шығарды ғой, сәл қарап одан кейін 10 том болады деген, 10 том әлі жоқ, әлі шыққан жоқ. Қайта жазылу керек, жаңа көзқарас керек. Өкінішке қарай оны біздің ғалымдар істей алмай отыр. Істей алмай отыр емес, ол ғалымдардың кінә, меніңше аздау. Саяси ерік жігер жоғарыдан көрсетілу керек, ол болмай отыр менің ойымша. Жөн сөз аға. Жалпы енді өмірде өкінішіңіз бар ма? Енді өкінгеннен не шығады? Бәлкім әрине мынандай жағдай былай болса былай болар еді деп бірдеңе айтуға болар, бірақ бір қайтпайтын нәрсе, оны не қыламыз? Әйтеуір қолдан келгенше жұмыс істеуге тырыстық. Иә, мен сол жылда бір таяқ та жедім, бір үлесімді тиісті бағамды алмаған болуы мүмкін, бірақ оны өкінгеннен не шығады? Солай болу керек шығар. Қалай болғанда да мен өзім қолымнан келетінді өзімнің ұғымыммен жұмыс істедім деп есептеймін, солай болып келе жатыр әлгі. Ал енді әлгі жақында біреу айтты, не атақ бірің деген ондай жоқ менде шынында. Мен бірақ жақында мен 75 жылдығыңғы бір жақсы жігіт жазды, маған қайран қалдым. Бұлай жастар қалай біледі? Бірақ жастар қазір озық қой, жастар озық ойлы. Былай деп жазды, сөзбесіз ұмытты былай дейді, атақ сұрамаған, сарай жағаламаған деген бір сөздер бар. Маған сол ұнады. Шынында мен қалай біліп алып жап жас бала деймін. Шынында солай. Маған енді ол қалай біріңнен сұрап алу керек па? Сен істеген ісіңді бағасын бергісі келсе өздері беру керек қой, тиісті олар. Өкінішке қарай олар олай етемайды, олар ұсақ нәрсені қимайды. Аға, енді отбасыңыз туралы қысқаша айтып өтсеңіз, бала шағаңыз кім? Сіздің жолды қуғандар бар ма? Ғылымға бет бұрғандар бар ма? Бала шаға бір ұл бір қызым бар, есейген ғой енді, олар бөлек тұрады. Менің өзім зайыбым жаңа көрген ана балжан деген тәтелерім, ол да баспасы ненің адамы, баспагер. Ана Жібек жолы деген баспаның бас редакторы, әрі өзі бір құрбылармен бірге баспа ашып алған. Менің кітабымды шығаруыма жолданады деп мен өзім айтып қоямын. Сол ал енді ұлым
дипломатияда. Қазір елші Қытайда. Қызым енді финанс саласында қазір бір жеке кәсібін істеп жүр. Немерелерім бар. Алты немерем бар, сол ұлым мен қызымдан. Солай күн көріп жатырмыз. Сонда өзім жолдасым, сол үлкен қариямыз бар, бар, бірақ ше науқаста, бірақ арамызда менің анам. Жақсы, аман болсын, аха. Енді өмірлік қағидаңызды, жүрек сөзіңіз тыңдайық. Хабардың соңындағы дәстүрлі сауалымыз. Өмірлік ұстанымыңыз қандай? Өмірлік ұстаным. Енді менің тірлігім істеп жүрген шаруам бар, сол ұстанымның нәтижесі шығар деп ойлаймын. Өмірлік ұстаным мына қолға қалам алғалы, әсіресе мына ана заманда көп нақтылана қоймағанмен тәуелсіздіктен бері меніңше анық болып келе жатқаны мына ұлттық мемлекеттің орнағанын көрсем деймін. Соған қолдан келгенше үлес қосуға тырысып келеміз. Өйткені мына 30 жыл тәуелсіз ел болдық дегенменен шын мәнінде қазаққа қызмет ететін ұлттық мемлекет қазақтың ұлттық мемлекеті орнаған жоқ. Өкінішке қарай біздің ұлттық мемлекет десе осы ана үлкен кісінің айналасындағылардың әрбірден оны анахронизм деп айтқандар да бар. Ол енді оның түсінігі болады, өйткені олар орыстанған, орыс болып кеткен, кешегі патша заманынан басталған, совет заманынан басталған кәдімгі таза орыстық рухты, ұлттық рухты жоғалтқан жігіттер. Онда олар ел басқармау керек, олар ел басқарушының айналасында да болмау керек. Ол қазақтың мүддесіне қызмет ететіндер, сонда жігіттер жиналған уақытта шын мәнінде қазақтың ұлттық мемлекетін орнатады және арамыздағы бөтен ұлттың бірде біріне тимейді, бәрімен бірге дамитын болады. Есесіне қазақтың кәдімгі барлық жағынан дамытатын едіңдер. Міне сондай адамдар керек бізге. Ал олар өзінше орыстансақ, меніңше орыс болып кетсек сол дұрыс деп ойлайды әлі күнге. Міне осыларды өздерінің кінәсін мойындатуға атсалыссам деп ойлаймын. Ол тобіректен менің ұстаным дегенде шамасы менің өзімнің жұмыскерлік философиям деп айтамын. Соны айтуға ол менің о бастан ұстанған философиям сол мына ұлтқа қызмет ету, соның жолын ойлау, әр нәрсеге сол тұрғыдан қарау. Істеліп жатқан шаруаға күдік көзімен қарау. Біздің ұлттық мүддеге жауап бере ме, жоқ па дегендей. Рахмет аға, бүгін бізге арнайы уақытыңызды бөліп, жүрек сөзіңізбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Ұлт мүддесін қорғауда, ұлттық құндылықтарды дәріптеуде еңбегіңіз жана берсін дегім келеді. Рахмет, сіздерге де рахмет. Аман болыңыздар, жақсы қызмет ете беріңіздер халқымызға, ұлтымызға, жастарға, қазіргі жастарды тәрбиелеу керек. Рахмет аға. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Бейбіт Орынбекұлы Қойшыбаев 1945 жылдың 20 қарашасында Жамбыл облысы Сарысу ауданы Саудагент ауылында дүниеге келген. Жазушы, публицист, ғалым, тарих ғылымдарының кандидаты, Қазақ ұлттық аграрлық университетін бітірген. 1968-69 жылдары Байқадам кәсіптік техникалық училищесінің оқытушысы, 1969-71 жылдары Қазақ КСР министрлер кеңесінің Қазақ ауыл шаруашылығы техникасы бірлестігінде инженер, аға инженер 1971-75 жылдары Алматы облысы Комсомол комитетінің кәсіптік техникалық білім секторының меңгерушісі болды. 1975-85 жылдары Қазақстан пионері білім және еңбек социалистік Қазақстан газет журналдарында жауапты қызметтер атқарды. 1985-87 жылдары Жоғары кеңес актілерін жариялау тобының аға редакторы болды. Қазақ әдебиеті газетінде аға тілші, бөлім меңгерушісі, денсаулық журналының бас редакторы, Қазақстан жазушылар одағы басқармасының хатшысы, сонымен бірге Қазақстан әдебиеті қоры басқармасының төрағасы және басқа да бірқатар басылымдарда жауапты қызметтер атқарды. Бірнеше тарихи кітаптың авторы.